Шымкенттік тұрғындарға енді қытайлық Вирасель вакцинасы қолжетімді болмақ. Үшінші мегаполисқа күні кеше ғана екпенің 80 мың дозасы жеткізілді. Оның 40 мыңы бірінші компонент, ал қалғаны екінші компонент. Екпенің бұл түрі шаһардағы барлық мемлекеттік және жекеменшік коронавирусқа қарсы вакцина егу пункттеріне жеткізілді, дейді жауаптылар. Қазіргі таңда қаламызда вакцинация қалдығы өте жоғары бар. Бізде қазіргі таңда 5 вакцина түрі бар. Азаматтар өздеріне осы ассортиментінің ішінде таңдап алуға болады. Атап айтатын болсақ, Спутник V вакцинациясы, Казвак вакцинациясы, Коронавак вакцинасы, Хаят вакцинасы және күні кеше ғана келген Верасел деп аталатын, яғни вакцина. Айта кетейік, қаладағы барлық егу пункттері таңғы сағат 8-ден кешкі 20:00-ге дейін демалыссыз жұмыс істейді. Сондай-ақ жұмыс орнында 10-нан аса қызметкер антидот қабылдайтын болса, дәрігерлер өздері келіп вакцина салады. Бүгінде осы мақсатта 25 жылжымалы пункт жұмыс істеуде.